Сәлем, жақсы. Сәлем, жақсы. Өзің қалайсың? Өте күшті. Мен жаңа ғана кітапханаға барып, не қалай етсем табылады деген әңгімені оқыдым. Ол өте қызықты, қаласында сіздерге айтып беремін. Не қалай етсем табылады әңгімесінде бір Антон деген кедей бала ақша сұрап жүреді. Андай кедейлер ұқсап. Сосын оның қасынан бір бай өтеді. Айтады, сен өзің ақша сұрағанша өзіңнің еңбегіңмен ақша таппайсың ба дейді. Сонда Антон сол кеткеннен кейін терең ойға кіріп ойланады. Мүмкін мен шынымен де жұмысқа кіремін дейді, бір компанияға кіріп алады. Сосын оның қасынан тағы да бір-екі жыл өткеннен кейін тағы да сол адам келіп, сен Антонмысың деп сұрайды. Сосын Антон жауап береді. Я, мен сіз айтқандай жұмысқа кіріп, өз жұмысымен, өз еңбегіммен ақша таптым дейді. Осы әңгімеде, яғни біз өз еңбегімізде ақша тапсақ, ол ең тәтті нан болады. Қорытындыға келсек, адам білім арқылы байлық табады, ал жалқаулық ештеңе әкелмейді. Сау болыңдар қыздар, ертең кездескенше. Сау